Бәріңе сәлем, достар, сіздер мен Сағындық, достар, мен қасымда тағы досым Айбек. Айбек, әрдайым боламын ғой. Әрдайым қасымда болатын Айбек дейсің ғой. Короче, достар, бүгін біз Майнкрафт ойнаймыз. Қайда? Иә. Біз уже сендерге айтпай үй салып алғанбыз, без творческий. Яғни Ой. Солай, короче, достар. Так, достар, мен кірдім, короче, қатып атса ренжімең. Менде дым заттар жоқ қой. Анан заттан қылыш, кирка, топор, факелдардан. Мен кеттім, өзіме броня жасап аламын. Не, маған да жасай сал, Сағындық. Да. Сен заттар бар ма бірақ? Бар ғой, ана бір сәл железо. А, менде де бар. Сонда маған да жасай сал, мен саған беремін ғой. Давай, давай. Так, сен жасамаймын. Е, сосын андай, аяқ жасай бер. Сен зат бар дедің менде. Железо ма? Не зат бар деп едің? Железо. Железный кирка жасай сал, сосын мен ана кирка жаймен жасасам менікі. Менде зат ағаш жоқ қой. Ей, білмеймін. Е, мен саған беремін ағашымды. Менде азғантай ағашым бар өзімнің. Мә, палка жасауға ма? Е, берші. Мә, Е, жас, бұл мә, киіп ал. Бердің бе не маған? Қа берем. Опа. Носки бердім мен вообще. Берші палка, берші палка, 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 палка. Палка, палка жоқ менде. Мә, соған мен саған ағаш беремін. Сол ағаштан палка Күте жасап. тұр, күте тұр. Бар, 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 бар. Бар ма онда бол. Ағаш бар, Мен палка қазір бар. бронямды киіп алайын онда. Рахмет. Бүгін мен, достар, тор болып ойнайтын боламын. Иә. Китайский тор. Қайдағы китайский тор? Е, сен менің артыма қарашы, менің артыма қарашы. Сен плащым тұр ма, қараңызшы. Көзіңізші, плащым тұр ма менің? Мә, бізге неше түрлі зат жасауға болады екен, бірақ бұлар бізге жетпейді. Менің артыма қарашы, менің плащым тұр ма? Мә, плащым жоқ қалыпты ғой мен. Мен хотя бас киімді шеше салсаңызшы. Мә. Мә, топор жетіспей қалыпты саған. Мә. Топор. О, топор, у, рахмет. Не, броняны киіп алдық біз, е? А, сосын мә. Не, не, не. Мә, сосын мә. Мә. Ей, менде бар ғой, өзің ала бер. Жақсы, алдым мен уже. Мен қазір бронямды шешіп тастаймын, Сағындық. Маған ше азғанша железо керек. Азғантай. Сенде азғанша железо Менің бар. сундугімді қарашы, бар шығар. Менің сундугімде жоқ па не? Ә, менде екеу ана 50 железо бар. Мә, менде, мә, саған лақтырдым. Лақтырдым ана жерге, алып ал. О, біреу ғана ғой. Е, Құмаш, 64 қой. А, иә, иә. Бір стак. Иә, иә, мына жақта бөлініп кетті. Ей! Ой, кешір. Мә, берші. Е, кешір, тиіп кетті. Аха, болды, болды. Жынды болма. Айтпақшы, менде ана андай кирка бар ғой, тез қазатын. Ойбай, мынаңды жер басар ғой, жер қазуды. Жермен не зат жасауға болады екен, а? Жермен не зат жасауға болады екен? Дым жасауға болмайды. Ойбай, шли ма? В натуре ештеңе жасауға болмайды. Тек боқ жасай аласың, боқ. Е, вообще боқ жасағым келіп тұрған жоқ. Боқ, боқ. Пырр еткізіп осыр. Так, достар, мен мына каменный заттарымның уроны ана барлығы біткен соң кездесемін, достар. Алсың. Менде екі шут бар ше. Екіншісін кие саласың. Достар, мен ана зат урон алып тастадым. Короче, барлығы. Урон не алып тастадың, не қуасың ба сен? Алып тастадым. Алып тастадым мен уже. Голубой? Голубой. Қыз екен. Е, автоматты ұйықтайсың ба сен? Білмеймін. Ұйықтайын. Мен ұйықтап қалдым. Мен ұйықтап қалдым уж. Е, сен неғып ұйықтамайсың? Ұйықтаймын. Тез ұйықта. Сен ұйықтадың. Бізге бір нәрсе салу керек. Үйде отыра бермей. Біз жүр далаға жүр. Егініміз өсіп қалған шығар да. Мен 2 күн болды ғой тұрғанына. Егініміз. Опа, егініміз өсіп тастағанда. Еба. Видео түсіріп жатырық па біз? Видео түсіріп жатырмын. Біз егінімізге, менің есігім қайда? Мен егінімді теріп алыпсың ба? Теріп алыппын. Менің егінім тұра берсін. 2 айдан кейін теріп аламын. Саған сенде егін бар ма? Қайтадан егеміз ғой қазір. Бар ғой. Маған егесің ғой қазір, мен өзімдікін теріп болғасын. Өзім зат терем. Мә. Сен, өзім терем, өзім терем. Итак, основные блоки, из которых мы сегодня будем лепить наш двухэтажный современный дом, это белый бетон, это также березовые доски, немножко кварца и также ваше любимое стекло. Поехали. Вначале мы берем с вами, естественно, белый бетон. Так, вот он, родненький. Сен маған еге бер. Лицевая сторона, вот где я стою. Она у нас будет размерами 11. 4 блока в высоту. И ставим еще раз, два, три, 4. И вот здесь еще раз, два, три, 4. Маленькую стенку. Мы должны сами сделать вход. Та-та. Та-та-та-та-та. Сен менің егеніме не қоясың? Еттік мен өзім егенімді қоямын. Ойбай, сенің егін деген мен саған қартайып Сен деген өзімдікін болыпсың ғой, саған да істе менікін. Мен қазір Мына астын істес. Астын қалай істеймін? Ана, ал. Істеймін қазір. Достар, көріңіздер. Менің видеоларым мені көріп жатыр ма? Қалай мені көрмейді, а? Сенің экран көре алмайды. Сенікі вообще көрінмейді. Не, не. Сол. Ты сама. Почему ты меня ругаешь? Мен қазір сенің қасыңа барсам көрінемін ба хотя бы? Точно көрінемін ба? Точно. Қара, маған қара. Оппана. Сен менің қасымда жүрсің, мен қазір сен зат қалды ма? Не қалды ма? Железо қалды ма сенде? Бар. Маған берші. Сундығымда. Маған сен железоларың ба? Қазір алайыншы, маған керек железо. Достар, қазір сандықтың сундығында не бар екен деп жатыр, көреміз. Сандықтың сундығында менің железо бар. Ұрлап алған дейсің. Еще көп отыр ғой. Сенікі жинай салайын ба? Егінімді ма? Жинап тастапсың ғой. Мен жинап тастағанмын уже. Әкел бер заттарды. Не, картоптарды ма? Мықты шығарсың сен. Өзім егем. Мына өзің ек. Мә, мә, берем. Маған бер, өзің ек. Берем, берем. Мен егем емес. Берем, берем. Кет бар, өзің ек. Егем өзіме кет бер. Тамам соған. Вообще тамам. Тамам жеп алдым болды. Мен күнделік сәбзиге саламын. Жей бер. Похуй. Ей, достар, мен ішімне қалып тұр. Ішіне кірші. Ішіне кірмей сыртта егемін. Сәбіз жеп жатырмын мен. Бар, сындырып тастасаң да. Оқымашы өссін өздері. Менікі өз қалған шығар. Тұмарларым. Почти өсіп қалыпты ғой тұмарларым. И соңғысы өсіп жатыр. Палуандар О, ғой. екі Тұмарлар. қоян жүр мына жақта, екі қоян. Өлтірме, ишак. Давай ойнайды. Кет бар. Өлтірмеймін. Не істе үйді қызғанасың, не? А? Не үйді қызғанасың, не сен? Қызғанып отқан жоқпын мен. А, Кеттім, мен қояндарды тамақтандырамын. Мен сен қасыңа. Е, менде 10. Қане қоян? Е, ана жақта жүреді, менде 10 морковь қалды, менде қазір қоян тамақ. Қоян тамақ. Кімде? Қояндар морковь жемей ме, да? Иә. Менде морковь бар. Ойбай. Кормить деген дауыс шығады екен. Кел, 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 палуан. Палуан. Палуан, кел, кел, кел. Мен лақтырамын онда. Лақтырдым. Лақтырма, ше, жемейді. Е, не микро алып қойдың, не? Алып келе мен 10. Қоян алып қойды. Е, Құмай, сен алып қойдың, жаңа көрдің өз көзім. Ол морковьыңды алып келе. Ол морковь менікі болды жаңа. Сен ала бер өзің. Тауып, мен өлтіріп қойдым. Келесісі қайда? Мал. Ұрдың ба? Құмай ше? Маған ұрып не көрінсін? Ұрдың ба дедім саған. Тоқтай, мен қарын тойдырып алайын, картоп жеп жатырмын. Ше, қояндарға бас көз болмайсың ба? Жүр, жүр. Саған аяқ беріп жүрмін ғой. Кім саған заттар беріп жатқан, а? Сен зат сұрасаң, сенде бітіп қалса, кім беріп жатыр саған заттар? Ойбай, мен саған зат, оны зат үйді салу керектің идеясын мен айттым. Егіннің идеясын мен айттым. Зато мына үлкен затты мен айттым. Еще бұл үйді сәндеген, ана сыртын сәндеген мен. Ішін сәндеген Е, қойшы мен. онда, қойшы. Чотам. Я, қойшы. Тамақ. Достар, мен видеоны аяқтайтын. Неғып? Көп видео. Аяқта жасау. Да, келесі видеода біз Екінші бөлім шығады десеңіздер, бізден неше подписчик? 300 ба? А, келесі видео. Подписчик жинағанда. Е, Құмай, қайда 5 подписчик? Бізде келесі бір 10, 20 подписчикке жеткенде қайта жалғасып түсіреміз. Ойбай, жалғасын деген емес. Мен ертең, достар, өзімнің скинді салам. Да, или кешке қарай мен өзімнің скинді салам да. Айбек, өзімнің скинімді саламыз. Давайте, достар.